Қайырлы кеш, құрметті телекөрермен, біз әдеттегідей алдағы жарты сағатта сіздермен бірге осы аптада біздің тілшілеріміз сараптама жүргізген түйткілді тақырыптарда сарапшы көзімен бақылап барып, жан-жақты талқыға салмақпыз. Эфирде апталық бағдарламамыз апта тынысы, ал оның жүргізушісі мен Жандос Хамза. Алдымен аңдатпамыздан көретіндеріңіз. Президенттің қабылдау құрметіне ие болғандар кімдер? Осы аптада Ақордада елбасы біраз қыз-келіншектер мен әйел аналарды қабылдап мерекелерімен құттықтады. Ақжол партиясының аймағымыздағы филиалы осы аптада өңірімізге белгілі өлкетанушылар мен ғалымдарды жинап, алаш идеясын талқылады. Біраз жыл тозығы жеткен баспаналарда тұрған тұрғындардың тілектері қабылданып, жаңа баспаналарға көшірілді. Ауыз суға зар болған ауылдың мұң зарын бағдарламамызда толығырақ айтамыз. Ертең әрліде арлы әйел аналар мен көктемдей көркем қыз-келіншектердің халықаралық мерекесі әйелдер күні. Халықаралық деп ат айтып тұрғандай, әр елде мұны тура осы күнде әлемдегі барша нәзік жандыларға арнап басыбайлы мереке етіп тағайындап, ерлер қауымы барлық әже анасынан бастап әпке қарындастарында, құрбы достарында төр мерекелерімен құттықтайды. Келген көктем жалпы жаймашуақ жылылығымен қоса осы қыз-келіншектер мен абзал аналар мерекесімен де көркем. Соның ішінде кім-кім үшін де бүгінгі халықаралық әйелдер күнінің мәні мен маңызы, сәні мен жанызғы жандарға арналғасын біз үшін де қайтып құрметті де ізетті болмасын. Әлемнің әрі көңілдің сәні өмірдің мәні бола білген бір топ нәзік жандыларды осы аптада елордадағы резиденциясында Ақордада президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев жылдағы дәстүрмен арнайы қабылдады. Елбасының қабылдау құрметіне ие болған әйел аналарымыз бен қыз-келіншектердің арасында көп балалы ана да, министр депутаттар да, әнші, биші, күйші, спортшылар да табылды. Әрбір ер азаматтың ананың перзенті екенін атап еткен президентіміз еліміздегі барша нәзік жандыларды 8 наурыз мейрамымен құттықтап, алдына жиылған нәзік жандыларға наградалардан бастап, гүлменен түрлі сый-сияпаттарын сыйлады. Астаналық тілшіміз Әсел Мәбілдинованың бейнематериалынан толығырақ. Бүгінде Ақорданың іші әдеттегі саяси маңызды шараларға қабылдайтын, ел дамуын талқылайтын орда емес, көктемнің келгенін сездірген сән сарайы болды. Елбасымен кездесуге келген әйелдер қауымы бар жақсысын киініп, сәнденіп сайланған. Көктем мерекесіне айналған 8 наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында Ақорда дәстүрлі шарасын өткізді. Әр салада еңбек етіп, жеңіске жетіп жүрген нәзік жандар қауымдастығы көктем шуағы деп аталып кеткен мерекелік шарада елбасымен кездесіп, әңгімелесіп, шүйіркелесіп, ән айтып, жетістіктерімен бөлісіп жатты. Үзілмейтін ғатқан, жаным деп үн Бұл қазақ халқының сүйікті қызын айнаған Татьяна Бурмистрова. Орыс қызының қазақ өнерін паш етіп жүргеніне де талай жыл өтті. Бүгінде Татьяна апамыз мәдениет қайраткері. Президенттің назарынан министр, депутат, әнші, биші, спортшы және көпбалалы аналар да тыс қалған жоқ. Батыс Қазақстан облысының Қазталы ауданынан келген 38 жастағы Мереке Ақсиева 7 баланың анасы. Жұбайы шағын кәсіпкерлікпен айналысса, Мереке 4 ұл 3 қызының тәрбиесіне ошақ басына жауапты. Бұл күн көпбалалы ана үшін айтулы сәт. 7 баланың анасы елбасының қолынан алтын алқамен марапатталды. Бұл орайда елбасы әзілге орын беріп жатты. Мне вот шутку перед праздником рассказали. Одна женщина заходит, и с ней 6 детей. Она зашла, один ребенок, второй ребенок, третий ребенок. Автобус стоит, другая куда-то торопится, говорит, слушай, ты не могла половину детей дома оставить? Она улыбается, говорит, я говорит, так и сделала. Астанаға алғаш рет келіп отырған мереке үшін бірден Ақордада сыйлы қонақ болу, батыр ана атану сөз жоқ бақыт. Келгенше осы асығып, осы бүгінгі сәтті күтіп, осы қобалжулы қандай президентпен кездескен қандай арман, әркімнің арманы болады ғой енді. Мен сол арманыма орындалды деп ойлаймын енді бүгін. Өзім айтыр қуаныштымын, 7 бала тәрбиелеп осындай алтын алқа таққаныма. Алтын алқалы батыр ана деп елге таныламын. Сол үшін ризамын. Бүкіл ауыл болып шығарып салған шығарсыз. Мені бүкіл ауыл, аудан әкімі, ауыл әкімі бәрі ризалап шығарып салды. Ертең алда қарсылап алады өзім қуанышпен. Осындай мерекелік көңілмен бастау алған елбасының нәзік жандармен кездесуі 2 сағатқа созылды. Нұрсұлтан Назарбаев әдеттегідей әрбірінің өмір баянына тоқталып, олардың жетістігіне өз алғысын білдірді. Елбасының жас спортшы қыздардың жеңісі таңғалдырды. 21 жасар Назым Қазыбай Қазақстандық әйелдер арасынан тұңғыш бокстан әлем чемпионы.
Алдағы барлық жарыстарда еліміздің көк туын көкке көтеру үшін бар күш жігерім салып еңбек етуге уәде беремін. Көп-көп рахмет сізге. Я, бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербейтін әйелге таудай сыйлық сыйлап, қандай құрмет көрсетсек те еш көпті кетпейді. Басына тартсаң аяғына, аяғына тартсаң басына жетпейтіндей бүгінгідей алмағайып тірлікте жан бағудың қамымен жүгіріп жүрген нәзік жандыларға қандай құттықтау тілеп, нендей лебіз арнасақ та олардың тұрмыста да, жұмыста да ерлермен теңдей еңбек етіп жүрген жанкештілігін бағалай білдік пе? Осы орайда тағы да әйелдер қауымына мың мәрте тағзым етуді әрбір ер азамат біздің парызымыз екенін мойындаймыз. Құттықтау айтуда естуде тәуір болғанмен осы орайда ауыр болса да көңілді жүрген жағдайлар да жоқ емес. Мысалы, осынау Орал қаласында 5000-нің үстінде ана әртүрлі себептермен әкесіз қалған баласына әке орнына әке, ана орнына ана болып, әкесінің ай сайынға онда да жағдайы болып салсағана түсетін шартымсыз жәрдемақысына телміріп, өз алдарына күндерін көріп отырған жайы бар. Бұл орайда біз әртүрлі себептермен әйелінен ажырасып кеткен еркек кіндіктілерді түгелдей кінәлаудан аулақпыз. Біз тек бүгінгі бағдарламамызда қаламыздағы өз баласына тиесілі жәрдемақысын төлей алмай жүрген көкек әкелерді жауап қалмақпыз. Тақырыпты толығырақ тілші материалынан тамашаласақ. Қазақстан Республикасының неке және отбасы ерлі-зайыптылық кодексінің нормаларына сәйкес ата-аналар өздерінің кәмелетке толмаған және арнайы кәсіптік жоғарғы оқу орындарында іштей оқитын 21 жасқа дейінгі балаларына әлеуметтік қаржы төлеуге міндетті. Егер ерлі-зайыптылардың арасында өзара келісім болмаса, бұл дау сот тәртібі арқылы шешіледі. Бұл орайда екі тарапта арыз беруге, талап қою арқылы іс жүргізуге құқылы. Қазіргі таңда Орал қаласында 39 қаскөй борышкерге әкімшілік хаттама толтырылып, жаза қолданылған және Қазақстан Республикасынан шет жерге шығуға, мүлкін пайдалануға тыйым салынып отыр. Алайда бұл шаралар борышкерлер санын азайтпай отырған көрінеді. Орал қаласында 5000-нан астам атқарған өндірісі бар алимент бойынша. Бұл 5000-нан астам атқарған өндірісінің ішінде 4-тен 1 бөлігі бұл қаскөй борышкерлер. Жаңа қаскөй борышкерлер бұның ішінде жаңағы ата-аналық құқығынан айырылған борышкерлер, балдар жаңағы жетімдер үйінде орналасқан. Бұл ата-аналар жаңағы жұмыс істемейді, жұмыс істегісі келмейді қандай да бір себептермен. Я болмаса жаңағы жұмыс істеген уақытта жаңағы жалақысы төмен болғандықтан алименттен бас тартып отыр. Бұндай жауапкерлерге біздер әкімшілік шара қолданамыз, қылмыстық шара қолданамыз. Баланы бағып қағуға қажет қаражатты төлеуді 3 айдан кешіктіргендер қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бірақ көбіне жас сәбимен жалғыз қалған аналар бұл қиындықты шешуге жеткіліксіз екендігін айтады. Отбасы құрғаннан кейін бала тәрбиесіне екеуі де жауапты болу керек. Әрине ата-анасына әкесінің алимент төлемеуі өте бұл дұрыс емес деп есептеймін. Себебі деген ана баланың тәрбиесіне екеуі де жауапты болғандықтан баланың тәрбиесін әкесі де жауапты болу керек. Невыплата алиментов встречается сплошь и рядом. Алимент өндіру жұмысын баламен отырған ананың жалғыз атқаруы өте қиын. Жас сәбиді бағып қағады. Сондықтан оған менің ойымша алиментті өндіруге көмектесетін мемлекет тарапынан бір қызметкерлер болғаны дұрыс. Осы жағдайды сот орындаушылары қарастырса деймін. Былтыр 2013 жылмен салыстырғанда алимент өндіру бойынша қалалық екінші соттың өндірісіне 27 арыз көп түсіпті. Сотқа жүгінгендердің 95% әйелдер құраса, алимент борышкерлерінің 10% өз баласын өзегінен тепкен көкек аналар болып отыр. Орал қаласының номер 2 сотында 2014 жылы алимент өндіру туралы 798 сот бұйрығын шығару туралы арыз түссе, 953 арыз түсіп, оның 798-і бойынша алимент өндіру туралы сот бұйрығы шығарылды. Талап қою арқылы алимент 173 іс түссе, 105-і бойынша шешім шығарылып, талап арыз қанағаттандырылды. Түскен табыстың бір балаға 4-тен 1-і, 2 балаға 3-тен 1-і, 3 немесе одан да көп балаға бар кірістің 50% алимент ретінде өндіріледі. 2015 жылдың қаңтар айында заңдағы өзгеріске сай сот орындаушылары 7 жауапкерге қылмыстық шара қолдану үшін прокуратураға іс жолдаған. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Граварев, арнайы апта тынысы үшін. Әйел асса мемлекеттің күйрейтінін, әйел ғолпырса елдің гүлдейтінін бізге үйретіп кеткен бұрынғы бабаларымыз, балалардың да әкесі мен анасының араларында ғана көңілдері орнықты, өмірге деген сенімдері мықты болып бой жетіп ер жететінін бұрынғыда ежіктетіп тұрып үйрететін үлкендер қайда? Әлде бүгінгі жастар бұрынғылардың айтқан ақыл өнегесін, нақыл үлгісін қаперлеріне алмай ма?
яки өткеннің еншісінде қалып ескірген, кеткеннің көлеңкесінде қалып көмескеленген жағдайлар деп қарайма. Осы орайда біз сөз басын өткен 20-шы ғасырдың басында алаш қозғалысын қалыптастырып, өздері абай айтқандай ақырын жүріп анық басып, қазақ халқы сол кездің өзінде өз алдына ел болып қалыптасуын тілеген кемеңгерлер мен ақтаңгерлердің өмірінен біздің бүгінгі ұрпақ қаншалықты хабардар. Аталмыш тақырып осы аптаның басында Ақжол Қазақстан Демократиялық партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалы қабырғасында жан-жақты салмақты талқыға салынды. Шара соңында күнбатыс алашорданың көмескі тұсын аршып тарихқа табыстау мәселесі қабылданды. Бұл басқосуға өңір ғалымдарымен бірге бізде қатысқан болатынбыз. Өткен ғасырдың басында жатқа есесі кеткен барша қазақ баласына ақырып емес, ақырын теңдік сұраған, қазақ даласындағы олқылық кемдікті көріп, қолдарына туалған арыс арлаш ордашыларда толғандырғанда, ойландырғанда, артындағы ұрпағын айдауға жіберіп, өздерін қойдай қырғанда осы елдің болашағы еді. Бүгінгі жиынға да аймағымызға белгілі алаш орданың жанашырлары келіп, әлі де болса бұрынғы түсініктен арашалап алар, тарихқа тал асар тұстарын көтерді. Менше Досмұхамбеттің біз атқарған ісін, оның тарихтағы рөлін толық ашып көрсете алғанымыз жоқ. Сондықтан болса керек, Менше Досмұхамбеттің өзі оның қызметі, ол бастаған күнбатыс алаш орда көлеңкеде қалып келе жатыр осы күнге дейін. Біз Ақжол партиясының осы бағытта жұмыс атқарып, өзің қатарын көбейтіп, алаш идеяларын редикатурдағы белсенді жұмыс атқаруын дейміз. Батыс алаш орда мен олардың белді мүшелерінің ел үшін еткен еңбектерін еске түсіретін істердің әлі де болса бүгінде бір жүйеге түспей отырғанын көтерген тарихшы өлкетанушылар, егер өңірде жылда күнбатыс алаш ордашылар ту көтерген аудандарға экспедицияға шығар болса және алаш ордашылар аты берілген Зашаған кентіндегі көшелер абаттандырылса, оның өзі де ұрпаққа қалар мұра деп партиядан осынау игі істерге көмек сұрады. Партияның қолдауымен алаш тарихын зерделесек, бұл біздің болашағымызға жасаған ізгі қадам деп түсінуіміз керек. Неге десеңіздер, қазіргі жас ұрпаққа өткен ғасырдың басында елім деп, жерім деп, халқым деп етегіне жаңағы тұрып, белін байлап, қолында ештеңесі жоқ болса да халықтың басын біріктіріп, мемлекет құрам деген алаш қайраткерлерінің еңбегі зая кетпеуге тиісті. Алаштың Ақжол атанған партия ағымдағы жылы Қазақ хандығының 550 жылдығының құрметіне ел тарихы мен руханиятына арнап, ел мен ер атты қомақты жүлдесі бар мүшәйрамен жылдағы дәстүрлі байқауын жарияламақ. Аталмыш байқауларға ел тарихы мен алаш тақырыбына айтары бар тұлғалардың барлығы да қатыса алады. Жандос Қамза, Алтынбек Майекенов, Рустам Жұмашев, ТВ4 телеарнасы. Құрметті телекөрермен, әдеттегідей бағдарламамыздың дәстүрімен қаржылық шолу айдарында біздің тілшіміз һәм сарапшымыз Эльмира Рахмешованың да біраз айтары бар. Эльмира, бүгінгі бағдарламамызға сен қандай қаржылық жаңалықтар дайындап келдің? Жандос, бүгінгі бағдарламаға мен 3 жылға арналған түзетулер енгізілген бюджеттің қабылданғандығы жөнінде және тұрғындар үшін жағымды жаңалық сәуір айынан бастап жарық бағасының төмендейтіндігі жөніндегі жаңалықтарды алып келіп отырмын. Бюджет демекші, бүгінгідей дағдарыс уақытында елбасымыздың өзі бюджет қаржысын біразға үнемдеп қысқарту керектігін өткен жиналысында қатаң ескерткен. Осы орайда бюджет қаржысы қаншаға қысқарды? Түзетулер енгізілген бюджет қаражатында керісінше әлеуметтік салаға бағытталатын қаржы өсіп отыр жандос. Мысалы, бұрынғы жылдары 39% құраса, қазіргі кезде 39.12% артқан. Ендеше кезек өзіңде, сәттілік. Рахмет. Сенат түзету енгізілген 3 жылдық бюджетті қабылдады. 2015-17 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы еліміздің басты қаржылық құжатына үкімет енгізген толықтырулар мен өзгертулерді депутаттар толығымен қолдады. Әлемде болып жатқан экономикалық дағдарыс экспорттық өнімдерге деген сұранысты төмендетіп, мемлекеттік қазынаға түсетін кіріс азайтты. Алайда елбасының тапсырмасына сәйкес өзгертілген бюджетте денсаулық сақтау, әлеуметтік қамсыздандыру, әлеуметтік мәселелер саласына бағытталған қаражат
қаражат көлемі керісінше ұлғайып отыр. Егер бұрынғы бюджетте әлеметтік жұмсалатын шығындар бюджеттің 39% құраса, ол қазір 39.12% өсіп отыр. Бұнымен қоса экономиканың негізін құрайтын агробизнес 2020, бизнестің жол картасы 2020, индустриалдық инновациялық бағдарламаларға да бөлінетін қаржы бірнеше есеге өскен. Агроөнеркәсіп кешенін қолдауға ұлттық қордан 20 миллиард теңге қосымша беріліп отыр. Оның барлығы кіші кәсіпкерлік саласына бағытталуда. Сәуір айынан бастап қазақстандықтар электр қуатына аз төлейтін болады. Ұлттық экономика министрлігі электр энергиясына тарифтерді төмендетеді. Бағаны төмендету бойынша жұмыс екі кезеңмен өткізіледі деп жоспарланып отыр. Табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетінің аумақтық департаменттері КЕКОК акционерлік қоғамының энергия беруші ұйымдардың электр энергиясына қолданыстағы тарифтерін және электрмен жабдықтаушы ұйымдардың бағаларын қайта қарауда. Бірінші кезеңде 2+1 жауапкершілігі шектеулі серіктестік бағаларын қосымша құн салығынсыз 1 киловатт сағатына 8,180 теңгеден 8,165 теңгеге дейін төмендету есебінің электрмен жабдықтаушы ұйымдардың түпкілікті бағасы төмендетіледі. Ал екінші кезеңде КЕКОК акционерлік қоғамының және басқа да энергия беруші ұйымдардың тарифтері төмендетіледі деп күтілуде. Сәуір айында наурызда тұтынылған электр энергиясына түбіртектердегі шот төмендетілген тариф ескеріле отырып беріледі деп жоспарлануда. Тақырыптан алыстамаймыз. Энергия үнемдеу жобасы аясында 70 әлеуметтік нысан қайта жаңғыртылмақ. Бұл орайда балабақшалар мен мектептер және ауруханаларда энергия үнемдеу қолға алынады. Осылайша нысандардың сыртын арнайы жылу ұстайтын құрылыс материалдарымен қаптап, энергияны 30%-ға үнемдейміз дейді мамандар. Бұл әдіс Еуропа елдерінде кеңінен қолданылады. Әрине, бұған кететін шығын 10%-ға қымбатырақ болмақ. Мамандардың айтуынша, энергия үнемдеу жобасына 21,763,000 ақш доллары жұмсалады. Бұл қаражатты Халықаралық қайта құру және даму банкі грант ретінде бөліп отыр. Инвестициялар және даму министрлігінің индустриалдық даму және өнеркәсіп қауіпсіздік комитетінің төрағасы Аманияз Ержановтың айтуынша, энергия үнемдеу саясаты және осындай іс-шаралардың нәтижесінде еліміздің жалпы өнімнің энергия сыйымдылығы 18,6%-ға төмендейді. Қазақстанға бөлініп отырған грантқа мектеп, балабақша, аурухана сияқты нысандардың сондай-ақ кешендерді жарықтандыруда энергия тиімділігі арттыру жөніндегі жобаларды іске асырылмақ. Аталмыш жоба 2017 жылдың маусымына дейін жалғасады. Сондай-ақ, Қазақстанда энергия үнемдейтін шамдарды қолдану сату кеңінен тараса да, мұндай шамдарды қолданыстан соң сақтайтын арнайы орындар жоқтың қасы. Себебі бұл шамдарда сынап бар, ал сынап адам денсаулығы үшін қауіпті екендігі мәлім. Құзырлы орган бұл мәселені шешіліп қалады деген таудай уәдесін де беріп отыр бүгінде. Құрметті телекөрермендер, назар қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Мендегі бар мәлімет осындай болды. Осы орайда мен барлық аналар мен қыз-келіншектерді көктемнің шуақты мерекесі 8 наурызбен құттықтап өтуді жөн санап отырмын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, барлық бақыт пен зор денсаулықты тілеймін. Әрдайым күндей күлімдеп жүре беріңіздер. Ендеше, Жандос, сөз кезегін өзіңе беремін. Рахмет, Эльмира. Мен де өз кезегімде сені ертеңгі көктемнің жайма шуақ мерекесі 8 наурыз мерекесімен құттықтап, басыңа бақыт, жұмысыңа жеміс тілеймін. Бұл біздің азын-аулақ сыйлығымыз, қабыл ал. Рахмет, Жандос. Құрметті телекөрермендер, біз әрмен қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Жоғарыда айтылған қаржылық дағдарысқа қарамастан, шаһарымыздағы бүгінде аты аңызға айналған өткен ғасырдың 50-60 жылдары салынған тозығы жеткен баспаналарда қоныстанып жатқан тұрғындардың арызына қарайласқан аймақ әкімі мен қала билігінің ел айта жүрер ерлігі осы аптада қауіпті қоныста орналасқан бірнеше отбасына әрқайсысының баспасына су жаңа үй бергені болды. Шаһарымыздағы Деповский көшесіндегі нөмірі 18-ші үй мен 2-ші шақырым көшесіндегі 20, 21, 22-ші үйлердің әбден тозығы жетіп, қабырғалар қақырап, іргетастары үгітіліп тұрғанына бірнеше жылдың төңірегі болғанында тұрғындарда айтудай-ақ айтып көрсетудей-ақ көрсетті. Бір қуантарлығы осы жолы жауапты орындар селкетіп, бел шешіп, арнайы кірісіп, құлақ алып тұрған бір баспанадағы 16 отбасыны, екіншісіндегі 48 шаңырақтың тұрғындарын бастап, су жаңа уақытша баспаналарға көшірісті. Тақырыпты толығырақ тілші сюжетінен көрсек. 1954 жылы салынып, қазір апатты деп танылған Деповская көшесі 18-ші үйді көшіру науқаны толығымен басталып кетті. Қазірдің өзінде су жылу тоқ көздері ағытылып, тұрғындар болса жаңа баспанаға қоныс тепті.
Я іргесі сөгіліп қабырғасы қаусаған мына апатты үй енді екі үш күнде толығымен бұзылады деп күтілуде. Қазіргі жағдайға осы үйдегі 16 шаңырақтың үлкені мен кішісі бірдей қуанышты. Айтуларынша олармен үш шақты келісім шартта жасалынып қойылған екен. Бағдарлама ол мемлекеттік жеке серіктестік арқылы бағдарламасы аясында салынып өтейін деп жатыр. Мына жұмыстар енді жаңа үй салынады, жаңа осы үйдің орнына жоспарланып отыр 90 пәтерлік 9 қабатты үй салынады. Сол 90 пәтерлік үйге осы көшірілген тұрғындар, осы үйдің аталған үйдің тұрғындары қайтып көшіріледі. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мамандарының мәліметінше апатты үй бұзылғаннан кейін бұл іске жауапты мердігер компания 2 қабатты үйдің орнына 9 қабатты 90 пәтерлі үй салады деп күтілуде екен. Абаттандыру инженерлік коммуналдық жұмыстар үкімет тарапынан тартылады. Құрылыс уақыты 2 жыл деп жоспарланып қойылған. Құрылыс жұмыстарының ауылы да алыс емес. Осы айда бастау көзделуде. 2003 жылдан бері тұрамын. Осы үйде енді мынау аварийный екен, уже бір 4-5 жылдай болды аварийный признавать еткен, но бірақ көшіре алмады. Бізде нетіп мына пилотный проектіге ұшырап, біздерден осы үйден көшірді, 5-й микрорайонға новый үй алды, новый үйге кіргізді. Довольнымыз. Енді осы Алла қосылсын орнына енді ТВ болашақ үй салып, біздерді мында кері көшіреді. Договор бәрін алдық. Ал кезек бойынша қалған апатты үйлердің тұрғындарын көшіру келер аптаның еншісіне қалып отыр дегенше, қуанышты сәт 2-ші километр көшесіндегі 3 бірдей үйге де келіп жетті. Аталмыш көшені апатты деп танылған 20-ші, 21-ші, 22-ші үйдің 36 шаңырағын көшіру осы айдың аяғында басты жоспарда тұрғандығын қала басшысы Алтай Көлгінов атап өтті. Өздеріңіз көріп отырғандай, мынау 2-ші километр, 2-ші шақырым. 20-ші, 21-ші, 22-ші үйлер. Соның біреуі мен өткен жыл өртенген үй. Осыларды жақын арада көшіретін боламыз. Жалпы 48 отбасы бұл жерде. 48 отбасында 144 біздің қала тұрғыны тұрады. Оның ішінде 31-і кәмелет жасқа толмаған. 48 отбасының бәріне біз уақытша пәтер береміз. Ол уақытша. Мына үйлер салынып біткеннен кейін қайтадан осында көшеді. Бір қызығы 2-ші километр көшесін бойлаған бұл үйлер 1960 жылы салынған. Бөлмелердің аумағы 30-35 шаршы метрден аспасы анық. Бірақ соған қарамастан билік басындағылар келешекте бұл жерге қайта қоныстанар. Тұрғындарға ең төменгі деген 45 шаршы метрді тегін бергелі отыр. Тіпті абаттандыру жұмыстарында әкімді өз мойындарына алып та қойған. Әзірге жоба сараптамадан шыққан жоқ, бірақ жобалағанда бір шаршы метрі 145 мың теңгеге бағаланатын болады, бірақ бағасы әлі де бекітілгенде жоқ. Біз бұл жерде үш үйді бұзатын боламыз. Барлығы 32 пәтер бар. Бұл жердің орнына 4 кіреберіс дәлізі бар, 144 пәтер саламыз. Құрылыс құны 1,15 миллиард теңге. Іске жауапты шенділердің берген ақпаратына сәйкес, игілігі мол. Бұл бастама мемлекеттік жекеменшік серіктестік жобасы арқылы қолға алынып жатырған көрінеді. Ал қандай жоба болса да, тұрғындарға бұл жағдай көңілдеріне қонымды сияқты. Кубатура, конечно, устраивает, потому что вот эти шипы. Барлық тұрғындар қуанып жатырмыз. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, көктемен бірге қуанышты хабарда келіп жетті. Үйді бұзып, жаңа тұрғын үй бой көтергенше, жалдамалы түрде баспанаға орналаспақпыз. Үй апатты болатын, тіпті күрделі жөндеуге де келмейтін. Қуаныштымыз. Ендеше ұзақ жылдар бойы жаңа баспананы тілеп келген 2-ші километр тұрғындарына пәтер кілті көп ұзамай табысталуын тіледік. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Александра Грабрев, ТДК 42 телеарнасы арнайы аптатыңыз үшін. Я, бұл тұрғындар осыған дейін өткен ғасырдың 60-шы жылдар салынған баспаналарды паналып келсе, Дүркөл кентіне қарасты Новостройка ауылының тұрғындары сол 60-шы жылдары қазылған құдық суын әлі күнге ауыз су ретінде тұтынып отырғандары. 55 жыл бойына үздіксіз ішкесін суы сұйылған, ішіне түрлі қоқыс қиқым түсіп, тазалығы жойылған құдықты жақында ауыл тұрғындары аяқтай арыздана жүріп, тексерістен өткізіпті, сол тексерістің нәтижесінде құдық суының ішуге келмейтіндігіне көздерін жеткізіпті. Суын ішіп, іштері ауырғанмен тұтынарға таза су таба алмаған ауылдықтардың шағымын бізде тыңдап, билік өкілдерінен бір жауабын алуға тырысқанбыз. Толығырақ сюжетімізге зер салсаңыздар. Деркөл ауылдық округінің қарауында орналасқан шаһарымыздан бар болғаны 6 шақырым аралығында 60 ошақ қоныстанған Новостройка ауылында бүгінгі таңда 400-ге тарта халық тұрады. Сол халықтың бәрі ауыл ортасынан өткен ғасырдың 60-шы жылдары қазылған кәрі құдықтағы лас қоқыс суды сүзіп ішіп, бірінің іші ауырып, бірінің бауыры ісіп жүргенде құдықты тексеруге келгендер судың ішуге келмейтін сапасыздығын анықтағаны. Осы құдық 60-шы жылы салынған құдық, енді қазылған ауыл болғалы. Енді мына судың ішінде вообще мінекей қарағанда деген осыны тұндырсақ орта шелектің арасынан не шығады? Кәдімгі сап сары болып.
Осыны ішіп отырған енді халық болып. Ішуге ашы жарамыз. Ішкен сайын осыны жаздай дәрісіп шықтық. Шәрудің дәрісін. Ішеміз оны бұған шейін білген жоқ. Осы тек осы тексерілгеннен кейін қой біз халықтың су шығарып жатқаны. Осылай ішіп келдік осы отқа шейін. Әлі солай мысалы. Енді басқа құдық жоқ, осыны алып ішіп отырық. Аймақтық тұтынушылар құқығын қорғау департаменті мамандары шыңыраудағы судың әртүрлі аурулармен дерт тудыратынын алаңдап, құдық суын қолдануға қатаң тыйым салса да, ол тұрғындары лас болса да ауыз суды амалсыз тұтынуға мәжбүр. Ертең 15 мартқа дейін акт жасап, ішуге болмайды депті, ал 15-інде келетті мынаны жауып кетеді. Жауып кеткенде лас та болса ішіп отырған суымыз, сонда біздер қайдан аламыз суды? Халық болып сұрайтынымыз, бізге нағыз болмаса күні бүгінге дейін су жеткізе алмас, су қазып жеткізе алмаса, водовоз бен болса да халқымызды сумен қамтамасыз етуін сұраймыз. Кез келген депутат сайланарда, вот суды биыл қатырып береміз, сіздерге су тартып береміз деп. Әппен сайланып алады, алдап тұр. Оны еш уақытта қаражатында уже жетпейді. Бұл деген 10 жыл 15 жылдан бері алдап жатқан кәдімгі алданышымыз біздер. Иә, естігендеріңіздей әкім қаралар мен депутат ағаларға ауылдықтар ауыз су сұрап қанша қақсағанымен шаруаларының оқсағаны кем. Осы сауалмен ауыл әкімінің міндетін атқарып отырған Орал қаласы әкімі аппаратының әкімшілік аумақтық даму бөлімінің басшысы Губи Шайхұлынан аталмыш шаруаның шешілу ретін тіршілік көзінің қашан өткізілетінін сұрағанда дүдәмелдеу жауап алдық. Су мәселесі бойынша 112 миллион теңге ақша былтырлар бөлініп тұрды. Енді қазір білесіңіз, мына кризис бойынша кризис мәселесіменен қайбір объекттер тоқталып қалуы мүмкін. Республикалық бюджеттен негізі өтіп тұрды, мына біздің энергетика, коммуналдық шаруашылық біздің управление бар ғой, ауылсық соды, сол бойынша, проект сол республиканың ақшасынан өтеді. Енді қазір мен айта алмаймын, жасалады деп, тоқталып қалуға да мүмкіншілігі бар, ол ақшаның бөлінуі, бірақ проект бәрі бар. Бір-екі құдықтың суын тағы да мен сараптамаға анализге бердім. Енді соның результатын күтіп отырмын қорытындысын. Сол келгеннен кейін мен сізге айтамын, су анда бара ма, бола ма, болмай ма, ішуге құдықтықта жолау керек па. Сынамаға алынған құдық суының тексеріс қорытындысын білмек мақсатында қалалық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасына барып, басқарма басшыларынан сұхбатты алдық. Сұхбаттан ұққанымыз ауылдықтардың тұтынып келген ауыз суының талапқа сай келмейтін сапасыздығы. Бүгінгі күнге Орал қалалық дезинфекция станциясы дезинфекциялық жұмыстарды өткізді, Афатапс деген препаратпен өткізді. Енді бүгінгі күнге біздер сол суды тағы зерттеуге алдық. Қорытындысы мейрамда жақын күндерде дайын болады. Жаз шықса құшылап, ашық шашық жататын шыңыраудан су ішіп жаппай іштері ауырған 6 шақырымда жатқан ауылдықтарға жақын күндері таза су алып барарға әзірге билік өкілдерінің бейілі білінбейді. Ал ауыз суға су сап отырған 60 ұшақ қолда барды қанағат қылып, тазартылған құдық суын тағы да бірнеше жыл бойына кәделеріне жаратып күндерін көреді. Жандос Хамза, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев арнайы аптатымыз үшін. Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі Ресей Федерациясынан тасымалданатын жанар жағармай өнімін елімізге импорттауға 45 күнге шектеу қойды. Батыс Қазақстан облысының коммуналдық тұрғын үй және энергетика басқармасы мамандарының мәлімдеуінше бұған басты екі фактор әсер еткен. Біріншісі көршілес елдің ұлттық валютасының құлдырауы болса, екіншісі ел өнімдерінің қолданысқан қалыс қалып қолданылмауы. Біздің арна тілшілері қала тұрғындарының басты сұрағы бензин бағасы қымбаттай ма деген сұраққа жауап іздеп көрді. Толығырақ тілші сюжетінде. Қазақстан Республикасында мұнай өнімін өңдейтін 3 алып зауыт бар. Солардың бірі Атырау қаласында орналасқан кәсіпорыннан шығатын өнімдер мен Батыс Қазақстан облысының энергетик мамандары шартқа отырысқан. Біраз уақыттан бері Оралдықта Ресей мемлекетінің жанар жағармай тұтыну салдарынан зауыттардағы барлық бензин отынын сақтайтын арнайы цистерналар лық толған. Өздеріңізге белгілі, шаһарымыздағы жанар жағармай бекеттері көршілес елде бензин бағасы салыстырмалы түрде арзан болғандықтан, олардың барлығы Ресейден бензин тасып келеді. Ал біздің мұнай өңдеу зауыттары сол себепті зардап шегуде. Себебі біздің өңделген дизель және бензин отындарының қоры жеткілікті. Салдарынан олар сатылмай тұрып қалды. Ал оның бағасына келетін болсақ, барлығы да бұрынғыша бір қалыпты болмақ. Алдағы айларда өңірімізде ауыл шаруашылығының егін егу науқанына дайындық жұмыстары басталмақ. Ал ондағы басты құралдардың бірі көліктерге дизель отыны тонналап жойылатыны белгілі. Сондықтан да ел экономикасына кесірін келтіріп тұрған аталмыш мәселені шешу үшін шектеу қою керекті. Біз қала тұрғындарын аталмыш мәселе бойынша әңгімеге тартқан.
айтқан болатынбыз. Ну не знаю, наверное, думаю, подорожает. Не в курсе даже. У нас да? Сейчас, да, заправки полно бензин сейчас. Нет, нет, сейчас не могут поднять. Әрине бензин бағасының екі мәрте арзандағаны халықты қуантқаны жасырын емес. Алайда тасымалданып жатқан мұнай өнімдерінің сапасы қандай? Оны кім тексеріп, кім қадағалауда? Бұл сұрақтың жауабын біздің түсірілім тобы арнайы мамандардан білмек болды. По Западно-Казахстанской области мы... Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысына тасымалданып жатқан мұнай өнімдерінің сапасы туралы біз ештеңе айта алмаймыз, себебі оны бізге ешкім тексеруге әкелмейді. Осыдан екі жыл бұрын Қазмұнайгаз бекеті жұма сайын бізге өз өнімдерінің сапасына мониторинг жүргізетін. Алайда бүгінгі таңда бұл жұмыстар жүргізілмеуде. Сондай-ақ, ағымдағы жылы энергетика министрлігі екінші деңгейлі экологиялық тазалығы бойынша жанар-жағармайды қолдануға рұқсат берді. Алайда біз одан арылуымыз қажет. Белгіленген 45 күннен соң шахарымыздағы орналасқан бекеттерге қайта көршілес Ресей Федерациясына бензинді тасымалдауға рұқсат берілмек. Әрине бұның барлығы уақытша жұмыстар екендігі түсінікті. Ең бастысы арзандыққа жаңа қадам басып жатқан кезде қымбатшылық орналмаса болғаны. Саид Басар, Алтымек Майкенов, Рустам Жұмашев арнайы апта тынысы үшін. Мінекі, құрметті телекөрермендер, осымен бұл апталық күндерімізде күндізбеден жырақ қалып, бізде әрқилы оқиғалардың себебі мен салдарын сұрақ қалып, қажет жерінде сынап талдық. Ендеше осы жерден тұрақталық, келер апта деп жағым жаңалық қаралық. Жүргізушілерге киім ұсынған Сити Центр сауда ойын орталығы, Купер және Промот бутиктері.